Елімізде қала арасында көлік таситындардың біразы алаяқ болып шықты. Оларға бірнеше ай бұрын машинасын бергендер бүгінде сан соғып отыр. Көбінің темір тұлпары айтылған жерге жетпегені былай тұрсын, Алматыдан шықпай жатып ақ жоғалып кеткен көрінеді. Ал олардан мүлкім қайда деп сұрасаң, 3 миллион теңге берсең айтамын деп ақша бопсалайды екен. Зардап шеккендер полицияға жүгінген, бірақ одан нәтиже болмапты. Құзырлы орган іске қатысты күдіктіні де ұстамады, жоғалған затқа іздеу де жарияламады дейді. Мәселенің анығын әріптесім Оразай Нұртай анықтап келді. Тасымалдаушылардың атын жамылған алаяқтардың схемасы олай. Олар әуелі сізді осындай көзден таса жерге, яғни бейнекамера жоқ жерге шақырып алған соң, сізге кездесу ұйымдастырады. Сіз ол ұсынысқа әрине көнесіз, себебі олардың қызмет көрсету құны тым арзан бағада 150-200 мың теңгеден аспайды. Бұл енді тасымалдау үшін өте арзан тиімді баға болғандықтан сіз міндетті түрде олармен кездесуге келесіз. Оларға тіпті көлікті ғана емес, көліктің кілтін, тіпті оның құжатын да сеніп тапсырасыз. Енді осыдан кейін сіз қызмет көрсету бойынша ол тиісті қалаға жету керек. Бірақ та әлгі көлік тасымалдаушының атын жамылған азамат көлікті айдап алып кеткеннен кейін не оны айтқан жерге жеткізбейді, осының түбінде не көлік жоқ, оларға төлеген ақша да жоқ. Енді осындай алаяқтық схеманың құрбаны болғандардың саны қазіргі таңда 70-тен асады. Бұл бірақ белгілі болғаны ғана. Әккілерге алданғандардың бірі Жанна Опари жол талғамайтын көлігін Алматыдан Оралға жібергісі келген. Содан интернеттен қала арасында мүлік тасумен айналысатындарды жалдаған. Ал олар 2000 шақырымнан асатын жолға 150 мың теңге ғана сұрапты. Арзан бағаға қуанған азамат бірден келісіп темір тұлпарын тиеп жіберген. Көлік жоғалып кетті, қайда екенін сұрасақ, олар еш қорқынышсыз машиналарын ұрланды, тұрған жерін білгілерін келсе 3 миллион теңге салыңдар деп жауап берді. Тасымалдаушылардың алаяқ екенін сонда ғана түсіндім. Полицияларға арыздандым, міне, енді бір ай өтті, бірақ еш хабар жоқ. 20 миллион теңгенің көлігі еді. Ал полиция департаменті дәл осы оқиға бойынша қозғалған қылмыстық іс қазір жан-жақты тергеліп жатқанын хабарлады. Тиісті іске су және тергеу амалдары жүргізілуде. Соның нәтижесінде сезіктінің аты жөні анықталып ұсталатын болады. Сонымен қатар іздестірілудегі автокөліктің нақты тұрғылықты жері анықталады. Ал автосарапшының айтуынша көлікті алып кеткендер оны Алматыдан шықпай жатып ақ жоқ қылуы да мүмкін. Түгел бөлшектеп сатып жіберу де ғажап емес дейді. Не пользоваться, допустим, транспортными агрегаторами. Сан соғып қалмас үшін ресми логистика қызметіне ғана жүгінген абзал. Интернет арқылы байланысудың қажеті жоқ. Себебі онда алаяқ көп. Олар қымбат көліктерді қалт жібермейтіні белгілі. Сол үшін мұндай істе көзбеге жүздесіп келісім жасасу керек. Сарапшы алаяқтар қашықтан ғана байланысқан соң оларды қолға түсіру қиын деген пікірде. Ал полицияның дерегінше бұған дейін тура осындай іс бойынша қылмыстық топ ұсталып 5 адамның көлігі қайтарылған екен. Оразай Нұртайұлы, Мейрам Исабеков, Алматы телеарнасы.